12 жасқа толған балаларға арналған. Түп төркінін көргіздірген маңғыстаулықтар, ассалаумағалейкум. Армысыздар, көзі қарақты көрермен. Төл арна эфирінде кеш арақ бағдарламасы және оның жүргізушілері әріптесім Замира Сағымбайқызы. Сонымен қатар Мереке Мусаев бағдарламаға қолдау көрсеткен Айша Сарай мейрамханасына алғысымызды білдіреміз. Той халықтың қазынасы, той қуаныш пен шаттықтың ордасы. Қазақ жиған тергенін тойға жұмсағанды жақсы көреді ғой Самира. Иә, күнде болмаса да күн ара тойдамыз дейтін жағдайдамыз. Құдай тойдан кенде қылмайсын деген ойдамыз. Шүкіршілік. Иә, Самира, біле білсең қазақтың тойы ұлттық тәрбие бесігі болған. Әдет-ғұрыптың, салт-сананың, өнердің бағын ашатын, бақ сынайтын кезі той үстінде өткен екен. Әрине. Бірақ қазір емес, бұрындары. Ал қазіргі тойлардың түртісі қандай, мазмұны мен маңызы артты дей аламыз ба? Бүгін осы және өзге де сауалдардың жауабын білу үшін той саласында қызмет етіп жүрген жергілікті асабаларды шақырған едік. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Ендіше әңгімемізді бастасақ, Сәуір Жамырза, өзіңізден бастайық, микрофонды алуыңызды сұраймыз. Енді тойдағы мәселелер аз айтылып жүрген жоқ, қонақ аз отырып көп сынайды деген сөз бар. Енді әңгімеміздің әлқиссасын тойдағы мәдениеттен бастайықшы. Тойға қонақтардың ерте келуі, кеш келуі, жалпағайының тойға кешігіп келу үрдісі әлі де сол қалпында ма? Ассалаумағалейкумдер. Бұл қойылып отырған сұрағыңыз өте өзекті дұрыс сұрақ. Сол сіздің айтып отырғандай әлі кешігуде. Мен осы той көргелі, тойдың саласына келгелі дәл сол 6-ға шақырылып, 6-та бастаған той көрген жоқпын әлі. Не себепті ойлайсыз? Кінә кімнен? Кінә енді өзімізден. Бәрін өзімізден іздейміз. Тіпті сол өзіміз той саласында жүріп, өзіміз бір жерге қонаққа баратын болсақ, өзімізді сөйтіп барып тұрып қой. Санаға сіңген ба? Әлде анау да кешігіп келеді, мыналар да кешігіп келеді деп бір-бірімізді қарайлаймыз ба? Айтып бір еркіндікпен барамыз ғой, сол үшін кешігіп барамыз. Ал мысалға 2000 теңгеге бір концертке билет сатып алсаң, кешікпейсің ғой. Дәл уақытында барасың. Ал тойда біз көбіне еркіндікке арқаны саламыз да, сосын бара саламыз, біз барғанда басталады дейсің бе деген сана қалыптасып қойған, содан көрем. Бұл олқылық жақын арада түзеледі деп ойлайсыз ба, жоқ әлде осылай? Бұл олқылық жақын арада түзеледі деп айта алмаймын. Не істеу керек біз енді? Әркім өзінен бастау керек пе, әлде жаңағыдай тойға кешіккендерге салық секілді саламыз ба? Не істейміз? Енді бұны тойға неге кешіктің деп заңға сала алмайсың, дұрыс па? Тойға неге кешіктің деп келген қонағыңның бетін жырта алмайсың, айта алмайсың. Содан кейін бұл бізден әзіргі уақытта алыстайды деп айта алмаймын, осылай кете беретін сияқты. Енді ана мешіттегідей тәртіп болса, онда уақытында келетін. Енді жұма намазға кешігіп бармайсың ғой, дұрыс па? Тіпті ерте барасың. Сондай көзқарас болса, мүмкін біздің қазекең тойға онда ерте баруы мүмкін. Сәуір мырза, той басқарып жүргеніңізге биыл қанша жыл сізге? 25 жыл болып қалды. 25 жыл, иә. 25 жыл бойы тойдың ерте басталғанын көрген жоқпын. Сол қонақтар әлі де сол уақытында келіп жүр деген пікір айтып отыр. Енді Өсер мырзадан сұрасақ, Өсер мырза, сіз осы Маңғыстауда той басқарып жүргеніңізге қанша жыл болды? Қайырлы кеш, кеш жарық. Маңғыстауда той басқарып жүргеніме 23 жыл. Бәрекелді. Жаңағы тақырып бәрімізге таныс, ол әлі жөнделген жоқ. Оны тек жөндейтін тойдың иесі шақырылғаннан кейін сол уақытында бастап кететін болса, ешкімнің көңіл күйіне қарамай, онда жөнделермедік. Ол жаңа тумаласының басқаның көңіліне қарап, бәленше келу керек, түгенше келу керек деп түгендеп тұрған кезде, онда ештеңе жөнделмейді. Егер өзіңді сыйлайтын қонақ болса, ол мүмкіндігінше ерте келу керек еді және ескерту керек еді. Мен жолдамын, немесе мен кешігіп жатырмын, мен сіз бастай берің деген. Тойдың иесіне байланысты, өз шешімді қалай қабылдайды, олай жасаған азаматтар да бар. Той кездесті Маңғыстауда. Есігін жауып алып, белгілі межелі уақытта бастап кеткен. Енді тек қана тойдың иесінен үміт күтеміз. Басқа амал жоқ. Қалай болды сол? Жарты қонақпен
Бастап кеткен? Бар қонағы мен 60-70% қонағы мен бастап кете береді. Содан кейін кеш келген қонақ өзі ұялатын жағдайға жетуіміз керек қой. Сонда ғана түзелетін шығармыз. Сонда келесіде кешікпеуге жаңағы айтқан ақы төлеп шақырылу жерге барғандар уақытында барады да. Иә. Асықпай сый құрмет көрсете алмайды деген сөз ғой. Егер тойдың иесіне құрметі дұрыс, ниеті оң қатты сыйлайтын болса, ол кешігуге тиісті емес негізінен. Кешігетін жағдайларда тек ескертіп алдын ала хабарлама жіберу керек. Жауапкершілік сонда ғана сезінетін шығармыз. Енді Өсер мырза, тойды мейлі ерте бастадық, мейлі кеш бастадық, бірақ келген меймандардың 100% тойдың соңына дейін отырады деп айта алмаймыз. Кеш келсін, ерте келсін, ерте кетіп қалатын жағдайлар да бар. Осыған қатысты көңіл білдіре аласыз ба? Көңіліңіз қалай жалпы? Егер ерте келу тәртібін біз жөнге қоятын болсақ, онда ерте кету процесі болмайды. Көп болмайды. Болатын шығар, әркімде шаруа әртүрлі ғой. Көбіне қалай үлкен кісілер ерте 5-6-тан бастап отырады да, ол 7-8-де басталған той арға 3-4 сағат тағы созылу керек, оның барлығын көтеру қиын. Кейбіреу денсаулығына байланысты көп кететін жағдай болады. Сосын басқа кіріп шығатын жерлері болады. Егер 6-ға шақырылып ерте бастасақ, 8-9-ға дейін отырып келесі жоспарлы тойға кіріп шығуына уақыт толық болады ғой ол кісіде. Сондықтан білмеймін, ерте бастауды жөнге қойсақ, ерте кету процесі азаюы да мүмкін. Бәрекелді. Халыққа да байланысты. Дұрыс айтасыз, пікіріңізге рахмет. Енді бүгінгі тойдағы, меніңше дастархандағы, жалпы дастарханның сәнін дұрыс жолға қойған сияқтымыз. Ал той өткізудің мәнін дұрыстай алдық па? Нұрлан мырза, сіз қалай пікір білдірер едіңіз? Қайырлы кеш баршаңызға. Қозғау отқандарыңызға өте ауқымды тақырып. Тойдың басы қасында жалпы белгіленіп қойылған орта жоқ. Сосын қазіргі кезде тойда белең алып тұрған нәрсе жастардың шешім қабылдауы. Мысалы, асабалық тізгінде үлкен 20 жылдан жоғары стажы бар азаматтар шақыратын кезде жастар жағы кішкене ойланып қалады, қынжылып қалады. Бұлар бізге көңіліміздегі ойын сауықты жасамайды. Сосын сырттан асаба шақыртуға және қазіргі мына заманауи үлгіде жүргізуге асаба шақыртуға тырысады. Ол шешім жастардан болып тұр. Негізі бастау әке мен анадан алу керек деп ойлаймын. Сондықтан тойдың сыйқы соған барып тұр қазіргі таңда, өкінішке орай. Бірақ кей жерлерде өзінің үстемдігін жүргізетін әкелер мен аналар да алып жатады. Біз оған қуанамыз. Жалпы тойдың кешегісі мен бүгінін салыстыра келе. Енді тойдың кешегісі мен бүгінгісі сол бәз қалпында, Сауыр жан ағамыз айтқандай, ешқандай өзгеріс жоқ. Сол баяғы кешігу. Себебі өзі ағаң айтып отқан да сөзінің жаны бар. Егер де тойымыз уақытында басталса, онда кешігу ерте кетіп қалу болмайды. Енді бірен-саран адамдар болатын шығар. Шаруаларымен кетіп қалатын ертең жұмыс күн деп. Бірақ 80-90% тойдың соңына дейін қалатын ақиқат. Себебі тойымыз ерте басталған жағдайда. Бірақ ол жүйе әлі қалыптаспай тұр. Сонымен кешегісі мен бүгінгісі жалпы бірдей кешігу мақсатында. Бірақ тойдың жүру әдісі, шешім қабылдау жағы, тойдағы болатын әртүрлі ойын сауық кешендер әртүрлі заманауымен ауысып кетеді. Ұятқа баратын жерлерде бар. Ол табыл жатады анық. Ал тойдың өту барысы, тойдағы сөйлеу әдісі, ағайын тумаластардың жалпы ауыз біршілік бір жерден табылып ортаны шығуы бұрынғы қарағанда кішкене бізде қазір басқаша. Бұрынғы қалып сәл өзгерген. Жақсы, енді Замира, тойға барған кімге ұнамайды? Өзің тойға жиі барасың ба? Әрине, күнара тойдамыз ғой. Және де белгіленген уақытпен сәйкес жүруге тырысасың ба, әлде сенде кешігетін кезің бар? Әрине, той иесі ерте келгенді бағалап бірден бастап кетсе сыйластықпен қарайсың ғой. Дегенмен де өзге де қонақты күтіп сенің де алтын уақытыңды, тіпті кейде үйдің шаруасы бар, дайындалуға да өзінің уақыт кетеді, иә? Соған да қарамайтын кездер болады. Әрине, 6-да шақырған тойға 8-де басталады ғой деп баратынымыз жасырын емес. Тамаша. Әрі қарай сұхбатымызды жалғай берейік. Иә, жаңа ғана Нұрлан мырза керемет бір мәселенің ұшын шығарып айтып кетті. Яғни, тамадаларды, асабаларды сұранысқа ие кезде әке шеше емес, жастар жағы шешеді екен. Жастар жақтан сұрасақ, сіздерге ұсыныстарды көбіне орта буындағылар ма, үлкен жастағылар ма, әлде жастар біздер өздеріңіз құрбы құрдастарыңыз мүмкін ұсыныс дайын отырған сияқты жауап берді. Иә, мен қостан билік біз. Иә. Иә. Ұсыныстарды көбіне сізге кім айтады?
Маған көбінесе сол ата-аналарға хабарласады. Ата-аналар. Ата-аналары. Сосын таныстардан жаңандай ағалары, үйленіп жатқан жастардың. Олардың басты талаптары қандай сіздерге? Ойын көбірек болсын дей ме, әлде рухани әңгіме көбірек айтылсын? Кейде болады. Той нелері ойын ұстау керек, би жарыс ұстау керек деп кеше бір той болды Бейнеуде. Бейнеуский адамдардың тойлары. 20 жат подарок болған. Одан бөлек тағы би жарысқа деп 10-ның үстінде үлкен-үлкен сыйлықтар әкеліп қойған екен. Енді тойдың арт жағында енді екі тос қалғанда сол амал жоқ. Тойдың иесінің сұрауы бойынша 82 жылғы кісілер енді келіп алған жас. Солардың құрдастарынан бәрін бір-бірінен шығарып, жұптан шығарып амал жоқ жасадым. Ортабын келсе, ондайға мен көп би жарыс жасамайтын. Жасамайтын едіңіз. Я, ойындарды көбірек. Сұраныс бойынша енді амал жоқ, енді жалдан парт тұрғасын тойдың иесін айтқан тыңдап солай жасадым. Жомарт мырза, алып қосарыңыз бар ма? Сіздерге көбіне ұсынысты кімдер сұраныс? Жастарға жастар хабарласатын шығар енді менің ойымша. Қайырлы кеш, баршаңызға. Шынымен де бізге хабарласатын жастар көбінесе. Вот, мамасы, папасы соғатын, ағасы соғатын жаңағы. Бірақ енді көбінесе шығатын үйленіп жатқан баланың өзі, сол ағасы өзінің замандастар хабарласатын. Енді мен тойдан көргесін қалай жүргізгенін көрді, мен солай жүргізіп беруім керек деп ойлаймын. Мен формат жаңағыдай көңілді форматта ғой. Көбінесе ойынмен шама біз тосты қысқартып біздің қолымызда тұрған ештеңе жоқ, бірақ енді формат көңілді форматта. Енді жастар жағы тойға былай қарап отырсаңыз демалу үшін, көңіл көтеру үшін келеді, иә? Иә. Үлкен адамдар, жасы ұлғайған адамдардың көбісі бір рухани әңгіме айтылса екен, тәрбие жайлы айтылса екен деген ұсыныс тілек. Солай болады ғой, тойдағы 70-дегі 80-дегі ақсақал мен 20-дағы 25-дегі жігіттің ойы мен қалауы бір емес қой. Естейміз ендеше. Мысалға былай болады, тойда жастар болады, орта буын болады, үлкен буын болады. Жас буындар көп сөз емес, олар көп ойынды қалайды, күлгенді қалайды. Ал орта буындар тек билегенді қалайды, оларға да ойын қызық емес, мысалы көбінесе де. Ал үлкен ақсақалдар әңгімесін айтып тойдан ертерек бітіріп мыжымаң деп кетуді қалайды, мысалы былай айтқанда да. Сондықтан енді ол иә. Ендеше оларды шақырмайық та. Иә, көңілінен шығарып бөлек жасайық тойды. Жоқ, бөлек жасаған әркімнің қолынан келмейді ғой бөлек жасау, мысалы. Әрине. Біреудің қолынан келуі мүмкін, үлкендерге бөлек жасап, жастар жағына бөлек істеу. Оған мен өзім 100% қосыламын, ол тіпті жақсы. Үлкендер жағына үлкендер басын, жастар жағына біз барайық. Мысалға да енді ол. Ал енді ол әркімнің қолынан келмейді ғой. Тұрса жағдайда үлкендіктер ренжітпейтін, жастардың ішін пістірмейтін бір формат болу керек деп ойлаймын. Ешкімді ренжітпейтін. Иә, ешкімді ренжітпейтін. Сол сіздің қолыңызға келе ме жалпы? Шама келсе соған жұмыс істеймін. Лайықты жұмыс жасайсыз. Соған сай жұмыс істеймін, бірақ енді болады енді көңілден, үлкендердің көңілінен шықпай қалатын кездер болады. Сыни пікірлерді айтады ма? Сын түзелмей, мін түзелмейді деген бар ғой енді. Шынымен де жас болған соң шалалық көп, білместік көп. Ана YouTube-тан, Instagram-нан көріп аламыз да, осылай екен деген сияқты артық айтып қоятын жерлер болады. Сондай қызумен тұрып микрофон қолға түскен кезде де, ой, мен сөйлеймін екен бүгін деп. Біраз болды енді, ондай кезде ескертіп аласың, сөзің есіңде қалады. Келесі қайталамауға тырысасың. Енді жаймен-жаймен тәжірибемен. Енді ағаларым 23 жыл, 25 жыл, біздерге енді 5 жыл әлі болған жоқ мысалға. Той басқарғанымызға да. Сондықтан енді. Көре-көре көсем болатын. Тойдың жақсы өтуі ең алдымен асабаға байланысты дейді. Жоқ, керісінше келген көзіқарақты ағайынға, мейманға байланысты дейді. Жалпы тойдың тәуір өтуі мейрамханаға байланысты, мейрамхана ұсынатын асқа байланысты дейді. Жоқ, керісінше асабаға байланысты, асабаның түрлендіретін конкурс ойындарына байланысты дейді. Рамазан, сен үшін жалпы тойдың мәнісі не? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Тойдың жақсы өтуі енді той иесі деп білемін. Тойдың иесіне. Той иесі көңілді болса, келген қонақ сол кісілерге қарап тойда жақсы өтеді. Ал той иесі екеуі бір-бірімен енді болады ондай той иелері. Қонақ та дәл солай болады ол жерде. Той иесінің ниеті. Ниеті, не тілек тыңдамайды ол жерде. Ал ол кісілер көңілді болса, біз сол кісілерге қарап уже шабыт аламыз. Той иесі себебі керемет жандар болса, той да керемет өтеді. Тілек те тыңдалады, би де болады, ойын да болады, қонақ та соңына дейін болады. Жақсы, Нұржан, алып қосар пікіріңіз бар ма? Мен ойлаймын енді тойдың иесіне, қонақтарға, ресторанға барлығына байланысты сияқты. Тамадаға да мысалы барып керемет көңіл күймен барасыз, кей кезде енді үлкен кісілер болып қалады. Оларға барып енді жоқ,
түгел үлкен кісілер болады, сосын енді орта қарай сол бағытқа қарай басқарамыз ғой. Кейде барасың, шаршап барасың, күндіз тойын жасап, кеш той барамыз, шаршап болса қалай болады екен ойындап. Барсаң уже тойдың иесі де қонақтарды кім алып ұшып тұрып, жанында шығып, тойды көтергісі келіп тұрады. Сол ортаға байланысты деп ойлаймын мен. Ортаға байланысты. Ағаларымыз айтпаса. Жастардың пікірі осындай, Сәуржан мырза. Жастарға келсеміз, бізде қартайып қалғанымыз шамалы ғой. Сақал шығып, әжім-әжім болып отқан жоқ. Сіздің тәжірибеңіз. Сіздің тәжірибеңіз. 30 жылға болсақ та әлі мен жас көреді жұрттың бәрін. Сіз демек заманға сай да там асабалық жұмыс атқаратын боласыз. Шашымды бір бояп көрмеген адаммын ғой. Бәрекелді. Сондықтан біз жас, үлкен, кіші дегенге мен қарамаймын, жатырқамаймын. Мен өзім ары қарай түсініп сондай, мен жаспен де жас бола беремін, үлкенмен де үлкен боламын, әлі күнге шейін солаймын. Сондықтан жаңағы үлкен деп бөлмей, кәдімгі той деп айта берсеңдер болады. Бәрекелді. Енді дұрыс, енді біз 25 жылдан ар жақ бер жағын біледі ғой маңғыстаулықтар. Иә. Жаңа тойдың кетіп қалады деп отырсың ғой мына жерде. Қазір шынымен адам шаруасы көп па, ойында бір ой көп па деп ойлаймын да мен де. Баратын жер көп па, әйтеуір асығып кетіп қалып отырады. А біздің кезімізде той басталғанда тарата алмайтын едік қой тойды. Кетпейді, бір ән сөйтіп үш болады, төрт болады. Кетпейді адамдар. Сол кезде адамдар қызық көретін еді. Или ол кезде бір анда-санда дейін десең, ол кезде той көп болды деймін да. Мен қазір адамдар білмеймін, таңғыдан шаршадым ма, әлде бір басқа проблемаларды ойлаймын ма, сол кетіп қалатын сияқты. Бір сценарий. Бір тамақ сол, бір меню ғой былай қарап отырсаң, бір мәзі. Қазір, қазір енді ол жағын айтып кетейік, қазір бір сценарий, себебі жаңа YouTube-қа бәрі қарайды да, бір-бірінен үйреніп, содан бір-бірін қайталап жатқан. Мысалы, менің кезімде Маңғыстауда 10 тамады болды, 10 түрлі. Өзі YouTube-та жоқ, бір-бірінде көрмейді да, оның стилі 10 түрлі болды. Мен ішінде ең жасы мен болдым. Сол жаққа шоумен бірдеңе деп жатыр ғой, шоумен біз сол кезде атып жүрген. Ойынды да пойынды да әкелген мен едім шынымен. Бірақ ол кезде поэзия, ол кезде ұлы ақындардың әдемі сөздері өте бір рухани тәрбие мәні болды. Қанша былай деп тартқанмен де. Бірақ енді қазіргі тойларда кінәртайын десем, заманның айналаң бәрі сондай көзқарасы отыр. Сондықтан біреу сұрайтын сол өткен халықтың, иә. Қазір мысалға тойда домалайын ба жерге, соны қазір көрген жастар сол қызық дейді да, соны домалату керек болады да. Сосын менің тойымда да андағыдай бір ойын бола ма деп сұрайтындар болады менен. Бүкейін мен оны істей алмаймын тіпті тойыңа қатысты. Сіздің жаныңызға жақын қандай той? Қай тойды жүргізгенді ұнатасыз? Маған любой той жүргізу керек. Кез келген. Біреу айтады ғой, мен ана жаңа жүргізе алмаймын, болмаса бір жерде дейін медикті жүргізе алмаймын, бір жерде звание алып жатқан той жүргізе алмаймын дейді. Сен асабасың, сен бәріне қатысты болуың керек қой деймін да. Жүргізу керексің. Кез келген той. Екі адам отырса да үшінші болып отырып жүргізу керек. Бәрекелді. Ондай жоқ. Оң сол бәрібір дейсіз ғой. Нағыз маман десек аты айтпағанбыз, иә. Енді қонақ аз отырып көп сынайды. Жалпы Өсер мырза, мына қонақтарға айтар кеңесіңіз ба, немесе ақылыңыз ба? Мына тойға барған кезде той иесіне құрметі бөлек қой. Мына тойға атсалысып отырысуы, немесе дәл өзіндік бір үлесін қоса алатындай қандай ақыл айтасыз? Иә, олқылықтарымыз таразылап, тойдың тәрбиелік маңызын арттыру бағытында қандай кеңес, қандай жолдарын ұсынар едіңіз? Мен жаңа пікірді толықтырып кетейінші. Енді ана еркін форматта сосын. Иә. Жаңа енді жасымызбен өлшеп отқан жоқ шығар, бірақ тойда жүрген тәжірибеміз, стажымызбен жаңағы ересек жас деп бөліп отқан шығар. Мына азаматтардың мен келгеніне қуанып отыр. Талай бағдарламаның мереке осындай тақырыпта болдық та. Иә. Бірақ тайталасы шығып пікірін айтып ортаға өзін көрсететін жас асабалар келе бермейтін еді. Келудің өзін біз жақсылыққа бара отырдық. Бір. Екінші, тойдың жаңағы айтқан үлгермейді, кешігіп қалады немесе ерте кетеді дейтін мәселеде бір екінші жағы шығып тұр оның. Бұған дейін көтеріп жүрген мәселе тойдың түрлерін шектеу. Тойдың қазір түрлі тақырыпта той көп қой. Соның негізгі тойларын қалдырып, отбасылық тойлардың саны шектелсе, адамның да уақытын ұрламай баратын жердің саны да азаяр ма еді. Құрғанда отбасылық мерекелерге шақырылатын қонақтардың санын шектеу. Осы мәселе үлкен сұранып тұр, соны ойлану керек. Сіз бен біз ойлануымыз керек қазір. Той иесі. Сосын екі бөліп жасау. Сұранысқа қарай жаңағы айтқан өзі сұранып тұр. Жастар өзі жастарды қалайды, ересектер ата-анасы ерекше басқа. Сонда бір залда отырып өзінің келген әулетінің үлкен ақсақалдарының көзінше жастардың тілегі еті, сыйлық еті, осының ойын еті деп өткізу дұрыстыққа жата ма?
дейт мәселе сұранып тұр. Мен заман талабы солай шығар, онда талабына сай заманның тойдың деңгейін қонақтардың екіге бөлу керек болады. Жағдайың болсын, болмасын. Жағдайың жоқ па, онда сол үшін сен онда ақсақалыңды неге сен анаң барлық сұрқия ненің барлығын көру үшін ресторанға шақырып отырғызып қоясың? Сондықтан осы 2-3 мәселе өзіне сұранып тұр, соның барлығын ескеру керек. Енді тойға келген ағайынға айтатынымыз сол, біз бастан бастап өзіміз бер қаратып, назарын аударып алу үшін әртүрлі әрекеттер жасаймыз ғой. Мен бір пікірім бар, мына тосты тыңдамайтын адам жоқ қазір. Тілекті тыңдата алмайтын адам бар. Мен тілекті айтуым керек деп ұмтылады да микрофонға. Біріншіден дыбыс күшейткіш микрофонды ұстату тәртібі ол сірі. Екінші айтатын пікірі жоқ, тек бақытты не айтам деп тұрған әңгімені одан да сен айтпай ақ қойшыш. Дымы ренжімесін ешкім. Жүрегіңмен қосылып тып-тыныш тұрып сол жерде бәлінші айтсын, түгінші айтсын, тонау-тонауының үйінен келіп отана отбасы, тонау ақсақалдың үйі бәлі ар жағында көкірегінде әңгімесін жеткізе алмайтын болса, өйтіп қинаудың қажеті жоқ. Енді мені көріп отқан тұрғындар жаңағы той иелері болса өкпелі емес. Одан да ол адам шетінен тұрып келіп көрінгеннің өзі тілек, жүректес, ниеттес, тілектес болып, одан да билеп соны ортаны көтеріп уақытқа бірге атсалысу керек. Ең үлкен мәселе сол. Сол кезде тойға келген халық та өз-өзінен реттеле бастайды. Сосын енді неге шулайды тойдың үстінде дастарханда отырып? Өйткені ана ортада айтылып жатқан әңгімені естігісі келмейді. Сөзге шешен, айтатыны бар, жолқыны ортаны қарата алатын, бие болмаса да әйтеуір билігін айтып ортада мойын созып ортаға шығып жарқырап сөйлейтін кісілер өзімен өзің тыңдайсың. Шулауға да сен ұялып қаласың ол кезде. Сондықтан әркім өзінен бастау керек мәдениетті тойға келгенде. Соны асабалармен бірігіп соны ескерсе, сосын тағы бір пікірге алып қосарым. Ересек жаңа айтты, тойды таңдаған кезде асабаны кім таңдайды деп. Жастар таңдаған кезде олар өздерінің клубта өткізетін тойлар үшін жастар таңдай берсін. Ата-ана таңдауды қалай да болмасын, ата-ана өзі жасау керек. Мен сол кезде ата-аналарға таңғаламын, сол жастар жаңағыдай шақырып балдардың таңдауымен келіп жаңағы әртүрлі әрекеттер жасап жатқан кезде соны қарап көніп тұратын ата-аналарды. Енді мысалы қазір азаматтардың өздері айтып тырысып жатырмыз, жақсы болған қалап жатырмыз дегеннің өзі жақсы бетбұрыс. Мысалы жомарттың өзінің бір пікірі бар еді жаңағы, мен құрғанда екі қонақты ерде жаңағы ерлі зайыпты болмаса бірге билетуге ұяламын деп. Осыдан басталады. Жеке-жеке билетіп те жайлап жарыстыра беруге болады дейтін әңгіменің ұшы шықты. Сондай сияқты ойында әркім жауапкершілікпен қарау керек. Бұған дейін айтылған, тағы да қайталап айтатын сол, асабалардың бәріне құлақ қағыс, бізге берілетін тойдың алаңы әдемі үгіт насихат жүргізетін бір ұрпақты тәрбиелейтін әдемі платформа, манағы беріліп жатқан алаң бізге. Күніне аптасына 1000 адам алдыңнан өтеді, айына сіз қаншама адамды өткізесіз, 5-6 мың адамды. Бір ұрпақ сізге қарап бой түзеп бара жатқанын, сіздің айтқаныңызбен ауысып бара жатқан тойдың ортасы, тойдың алаңы бір ұрпақты тәрбиелейтін бір алаң екенін сезіну керек асабалар. Ал осыны сезінсе, онда тойға манаға айтқан ерсі қылықтарға айтып еді, сұрап еді, амалды жасауға келістім дейтін әрекеттен де біз қашқанымыз дұрыс сияқты. Тойды тек табыс көзі емес, тәрбие құралы деп қарау керек қой енді осы жерде. Міндетті түрде тәрбие құралы. Мына өсер өте дұрыс әңгіме айтып отыр. Шынымен біз тіпті ойлана алмай жатқан кезде бұл кісі уже ойланып қойып отыр да. Жаңағы тойға келген кезде кейбір адамдардың шаршайтыны сол жаңағы бір сөздің қайталануынан. Тойда өте дұрыс айтып отырған микрофонды кейін ұстап алады да сыбырлап не айтып тұрғанды түсінбейді, сосын ол анасы сол оны қайдан тыңдайды. Ол сенің жаныңды жеп жүрегіңе сіңіп тұрған әңгіме болса ол құлағы саңырау адамды естиді де тоқтайды да ол жерде. Біз кезінде жас кезімізде тілекті бәрі айтпаса да тілек бұрышы деген альбом болатын еді. Десі ба? Тілек айта алмай қалған кісілер соған жазып кетеді тілегін да. Неге соны қолдан басқа? Мысалға мен нағашылар болып барайын деп жатырмын ба тойға, біз неге ағайындармен ақылдаспаймыз? Қазір чат бар ғой. Давай бәріміз мыжып бір ауылдың уақытын алмайық. Біздің арамызда мереке, сен дайындал. Өзің ол тілекке дайындалсын.
Каз дайындалмайт да, тек не айтарын билмей, ай не айтам, не дейм, а дейт да, сонун уақыттың бәрін алады. Біру дайындалсын, бір ақынын өлеңін жаттасын, бір жерден сықытып тілек жазғысын, сықытып айтып берсе болды емес пе бәрі қосылып. Вот осы мәселені қолдау керек та, оның бәрі тек асабаларға артып таста, ой асаба, асаба деген жұмысын жасап жатыр. Енді асаба өз қисып кетіп қалып отса, өз кінәсін біледі ғой жерде. Ал соның бәрін біздер аударып тастайтынды жалпы жоғары керек та. Ең бірінші адам жаңа өлсер айтқан дайындалып келу керек. Мысалы сен ағаларсың ба? Ішінен біреуді дайындау керек. Мереке ағасы, сен тілекке дайындап кел, біз оған қосыламыз. Осы мәселе. Осы ескерсек екен. Кеңес бересіз. Мен сондай уақыт алмасын деп екі айлықта кітап жазатын. Өз атынан тойдың иесіне басында ескертіп айтамын. Сондай орысша сөйлей алмайтын, орыс сөйлейтін, қазақша сөйлей алмайтындар болады, сөйлей алмайтын адамдар болады, әртүрлі адам бар ғой енді. Кейбір тілекке шығып ниетін білдіргісі алмай, білдіре алмайтын адамдар болады. Солардың несіне деп уақыт алмайық деп үлкендерден бастап соны кітапшаны беріп 12 беттік кәдімгі не тойдың несіне де любой тойға бола береді қылып, соны тілек жаза береді, ручкасын беріп қоямын басына, сөйтіп үлкендерден бастап бір айналып шығып той біткеннен кейін тойдың иесіне беремін. Тілекке қосылатындар соны ішін жазып, ең соңында бір ана естелік қалады да енді үйге барғасын артынан оқиды деп. Қалай қабылдады? Сатып жүрсің ба кітапты? Жоқ, өзімнің атымнан сөйтіп подарка алып істедім. Көп тілегі көл дейміз, сонау алыстан келіп тілек айтпай кетсем тағы ұят қой деген сөз қазақта тағы бар. Жомарт, жалпы тілексіз өткен той басқарып көрдің бе? Жоқ. Тілексіз өткен той болмайды ғой біз Маңғыстауда. Тек қана шоу программамен. Жалпы былай ғой, тілек болу керек. Бірақ енді ол жаңағыдай тілек айтылып тұрып ақыл айтып кететіндер бар да. Сен жастардың ақыл айтып кететіні. Жастардың ақыл айтып кететіні бар. Өте орынды. Көп ол ақыл айтып кететін. Сен мынау анаң сыйла, әкең сыйла деп тұр. Енді ол үйленіп жатқан жігіт 20-дағы жігіт қой мысалы ең кемінде да. Оның 20 жыл бойы әке шешесінің берген тәрбиесі бар. Үш сағаттың ішінде оны бар тура жолға салып жібермейсің, немесе адастырып жібермейсің, оның өзінің ойы бар, несі бар ғой енді. Той тәрбиенің ненің ортасы болғанымен енді ол 3 сағат тойда бір келіп алып тілек айтып, ақыл айтып, бұл тойдың уақытын алғаннан гөрі жаңағыдай көбірек біз үшін ойын болса, біз де жұмысымызды атқарсақ, өзіміздің жұмысымызға сай да, иә, барған енді қызметімізге сай. Ойлаймын, негізі тілек айтылса, жақсы айтатынымыз айтсын, өсер ағам айтқандай да. Бірақ ақыл айтпасын. Ал енді біз не дейміз, ата-ананың несі ғой бәрі деп. Иә, арқасы ғой. Арқасы ғой. Сыйлау керек. Оны бәрі біледі, оның ата-анасын мақтайтындар бар келіп алды да. Ол тойдың иесін бәрі танығасың келіп, танымайтын шақырмайды мысалға. Мына мынандай адам, ол мынандай адам, біз кезінде бүйтіп едік, оны алып қашып едік, бүйтіп едік деген әңгіме. Тарихын айтып беретін, иә. Тойда ең көп болатын достар жалпы басында үш дос, сосын ортасында жаңағы ата-ана құрдастарының тілегі ғой, сосын жастардың тілегі. Көп, иә. Ақыл айту керек па? Жоқ, Жомарттың сөзіне қосылайын. Иә, енді ақыл айтқанда үлкен кісілер айтып жатса, орынды. Иә, енді ол орынды ғой енді. Олардың ақылы азығымыз ғой. Бірақ енді өз анадан жасып болып тұрып жаңа айтып жатқан ақыл айтып тұратын бар. Одан ақыл айтып тұрған, ақыл айтып тұрған ғой. Тойға келіп қонақ болып, мысалы, кәдіктеп ата-ана құрдас, көрші болып тұрып бей деп айтатын жерге таң қаласың ғой. Ал құдашалар келгендеріңе рахмет дейді ғой. Оның не шаруасы бар сенің құдашалар келген? Сен өзің құдаша сияқты адамсың ғой, қонақ болып келіп тұрғанда. Сөйтіп ана құдашаларға бір 15 минут уақыт, солар рахмет айтып тұрады. Ол не ең соңында тойдың иесінің бір ауыз сөзі ғой айтатын деймін да. Менде өте көп кездеседі. Келіп алып жаңағы өзі айтатын ой болмайды да, өсір айтты. Келеді құдашаларға рахмет айтумен сөйлесем болды деп. Жөнсіз тақырыпта сөйлей беретін адам көп, сөйлей білетін адам аз болып тұр ғой. Сол дайын емеспіз. Бір шынын айтқанда біз тілекке дайындалмай келеміз. Қонақ болып барғанда әңгіме осы да болып тұр да. Дайындалмай келіп. Нұреке, пікіріңіз бар ма? Осы айтатын орны болса, бақытты болсын, жастарды бір ауыз айтып жіберсе болады. Көрсетіп те өзін. Келгенін көрсеткісі келсе, жастар бақытты болсын деп айтып жіберсе. Қысқа нұсқа. Сол көріп отқан құрметті. Дайындалып келгенде де қобал дейді сияқты. Микрофонды алып өрттің алдына шығады ғой. Әрине ол. Алдына көрінгеннің бәрін еске алып айта береді сияқты. Әрине ол енді ішкі комплекс. Көзіне жас алып. Шоумендер болдыңдар ма, шоумендер? Енді сөзден сөз шығады ғой жаңағы. Тілектің барысы туралы әңгіме қозғалып жатыр ғой. Тойдың иелері хабарласады. Нұрланжан, біз осылай қылайық деп едік. Шама келгенше қысқалау тілек қылайық деп едік. Соған өзіңнің ат сазып сол тойды жоғары деңгейде өткізуге тырысайық деп айтады. Сосын тапсырма береді. Енді той иесінің тапсырмасын шама келгенше орындауға тырысасың. Бір екі адам сөйлесе, қалғанын қосыламыз деп айтса дейді. Жақсы, мен сөйтіп айтамын. Бірақ келген тілекке шыққан ағайын тумаластар үйтіп жасамайды. Ол бірінші. Сосын енді тілек айтып отқан кезде бір екіміз қосылайық деп айтсаң,
asabanın mesela bizlerin toyda yürüdüğün kaygay asabalarında koslamız davet edersek bir sodan basta kakaldık bazı sözü yoksa bu katta biz için. Ol da bir canı bizden kaysa olup görünüyor. Yekinci, üçüncü mesele toydun iyisi mesela tilekke çıkargandan giyin mesela yine Jomart söylesin, Zamira söylesin, Mereke söylesin, yok ana Nurjan söylesin, ana Bünyo'dan gelip durgan, ana ülken şağırıp tırıp durgan bağırım nege söylemeydi? Bunda bana gizin üstken, özümün kurbanım əli körüşüm, bu nege söylemeydi deyin kese? Bitip, jana aytkan toydun iyisin tapsırgan tapsırmasın, özü biz oturdu. Sol tarafka gelince biz gene alıp kalamız dağı da. Sosun üçüncü bir mesele olsun deyip bir. Енді оның арасында жаңа айтып қалдың ғой мереке, тілексіз той басқадыңыз ба деген сияқты жомартқа сұрақ қойдың ғой. Енді тілексіз той болмайды ғой. Бірақ мынандай бір жүйеде той болды. Белгілі бір қалада осы біздерді арнайы шақырды. Тойға бардық. Сол кезде тойдың иесінің айтқаны ешкім ортаға шықпайды. Тілек айтуға. Мен барам. Мына кісіге сөйле деп айтам, сол кісі сөйлейді болды. Сонда Kasımdan beni ertip aldı da, sosun nağaşlar oturma, nağaşlardan pelinçe siz söyleyiniz, tükünçe siz söyleyiniz deyip ketti. Solay bolatı çıkar deyip, ben onu arı qaray koyladım, bırak ardından başkaça ol çıktı da. Sebebi bu yerde tağı da mesele sol toydun iyesinin özünün tapsırmasın, özü buzğandı olup durdu da. Ortağa kurdastarı şakı jiberdi de, ortağa şıkat kurdastarının barlığını söyledi otırmısa. Ол бұлай қарағанда сыйламағандық деп пе? Осы орайда. Сол кезде кішкене тойдың жүйесі тағы да бұзылып кетті. Бірақ тілек айтқан кезде енді нағашыларға сөйлетіп отыр ғой. Екі адам сөйлетті, үш адам сөйлетті, отырды асырқанда. Бірақ бірге орнына тұрып сөйлеп отыр. Қалған нағашылар енді беретін сый-сияпаты бар, жаңағы қаражаты бар әкелген деген сияқты. Біз қалай береміз? Біз қалай береміз? Барды бере бердім де мен айттым басқа. Мысалы сөйтіп тойдың иелерінің өздері де кішкене ойлану керек. Тапсырманы берді ме? Сол тапсырмаға сәйкес өздері де жұмыстану керек. Екі жақты бірігіп тойды жақсы өткізуге тырысу керек. Айтпағым осы. 8 жылдық таңертеңнің алдында болды. Әр столға жаңағыдай қағаздан қойдық. Бір таныс апайдың тойы еді. Көптен өткен қуанышы, өзі Америкада оқып келген сондай апайда енді. Істедік жақсы деп айтқаным бойынша үйкеміз пландап 12 адамға 12 ручка, 12 қағаз екен ортаға дайындап қойдық барлығына. Ешкім тілекке шықпайды деп. Алыстан келген қонақтар, үлкендерден 2 адам, құрдастардан 2 адам сөйтіп бір тос бердік. Сөйттік, содан кейін адамдар кете алмай жүрді. Тойын ойлап қалды. Біз подаркіңізді берейін деп тосқасам болады деп басын ескертіп айттық. Біздің халық әлі оған дайын емес екен. Сол айтайын дегенім ғой. Жайлап-жайлап істеуге болады, бірақ сразу жаңында қалып тілек бермесең кел маған айқалайды. Мен мана басында айттық қой дедім. Сосын апайды шақырып, әр ұжымнан, әр достарынан бір-бір адамнан шығарып, сол жердің тілегін айттырып, подаркісін беріңіз деп айттым. Бұл жерде де қонақтың саны да маңызды рөл ойнайтын шығар. Қазір енді қонақтың санында шек жоқ болып кетті ғой. 500-ден астам, иә? Осы орайда пікірлеріңіз бар ма қосатын? Ең тиімді орта қонақ. Кімдерді шақыру керекпіз, кімдер? Форттан келіп отырған асабамыз. Барған ауданның асабасы. Ең бірінші ол адам санына мен не істемеймін. 300 адам болсын, 400 адам болсын, 500 адам болсын. Иә. Той иесін сыйлап келсе, ол тойдың соңына дейін отырады. Себебі қазір әр адамға аптасына бірнеше шақыру өледі келеді, шынына келгенде. Бір адам бір күнде шыққанда екі тойда қонақтықты барлығын ойлап шығады. Мана тойға барып тілегімді айтам, кете берем. Себебі келген қонақта қазір әр түрлі мақсатпен келеді. Жұмыстан шаршап келіп, тойдан демалатын қонақ болады. Тек той иесі үшін келетін қонақ болады. Оның барлығы енді бізге түсетін күш. Ол демалып келген қонақты күлдіру, шаршап отқан қонақты күлдіру, күліп келетін қонақты шаршатып алатын уақыт болады бізге. Сол себептен адам санына мен аса қатты не істемеймін. Тойға қандай өзгеріс керек деп өз басың есептейсің? Қазіргі таңда енді жаңа ағаларымыз айтты, бұрынғы тойларды, қазіргі тойларды заманға сай той иесі қалай сұрайды, дәл солай жүргізіп береміз. Өздері ойын ұсынатын той иесі бар. Осы ойынды ойнатшы деп. Енді бірден айтамыз, біреуді жүгіртіп, біреуді секіртіп, құлатып, ондай ойын мен жасай алмаймын. Ән айтуыма үлкен кісілерге әнді айтқызамыз. Жастардың тойыма жастарды билетеміз. Главный алған сыйлықтарын сол жерде ұсынып, ең басты тойдың иесін көңілден шығамыз. Жақсы. Өзгеріс шайында. Кез келген тойды жүргізе бересіз ғой. Таңдайсыз ба әлде? Кез келген. Өзіңізге ұнайтын, мысалы мен ұзатуды жақсы жүргізем, немесе бір жас той маған жақсы деген секілді. Бір жастан 80 жасқа дейін
Илену, Озату, Сикизгиз. Сиксинге дейт. Ал Жомарт өзгөршүндө. Иә. Биздин колубузда эчтиң жок го, тала айтылып да жүр го, эфирлерде көрдүк го, той өзгөртүү жайында деген. Балким жаңа Казакстанга жаңа той керек чыгар, жаңа той жүйөсү керек чыгар. Өзгөрүш жол, сол биздин маселебиз тилектин көптүгү, сосын жаңа убакыттан кешигүү. Иә. Ең бұл сол өзгерсе, тілек азайтылса, бәрі да мысалға. Сондай түсінікпен келу керек та. Мхм. А мейрамхананы таңдаған кезде ше? Тосқа шыққанда 30 адам шығады. Әрқайсысы бір екі сөз ойлаңыз, жарты сағат уақыт. Тойдың өзі бар жоқ уақыт 3 сағат жарым уақыт. Той 4 сағат болса, тағы да кінә бізге келеді. Тамады, мыжық кетті. Мыжың екен деген әңгіме келеді та. Ол шынымен де қонақтардың өзі тос. Мысалы мен байқап барасам, мен тойда алатын уақыттың өзі бір 2 блок жасаймын мен. Тос бергеннен бөлек та. Birinci oyun, ikinci oyun degende, ortasında kişinin programları, iki blok, alatın vaktim, iki gün kısmında 40-40 bismin, özümün alatın vaktim. Al, kalgan vaktin beri konakların tilegini beri getirdi. Tilek beru, tilegini tıngdauğa getirdi ya? Evet, kalgan 2 saat, 40 min, 3 saat vakit solgan getirdi. Canağa, tırnak dedi otur, kide oraya mışık bitti de otur, bizler, şimdi, ütüp mışmayımız, biz aitsak, dendi söz aitemiz. Кам дежурный жа көшенің жаргон әңгімесі айтпаймын бұл жерде тұрып. Мхм. А жаңадай жа бірінің сөзін қайталап, жа тойға орынсыз әңгімейіп тұрған кісілерді де көріп жүр қалай жерде. Мхм. Вот солардан көру керек шығар деп ойлаймын да мен кейде. Енді той иесі жалпы қонақтарды реттедік, жарайды. Енді өзінің әркімнің әр түрлі жағдайы бар. Қанша қонақ шақырам десе де өз еркі. Алайда мына мейрамхананы таңдау кезде сіздердің де бір ұсыныстарыңыз болады ма? А. Я ол дұрыс мәселе. Мейрамхана таңдайтын кезде бізбен ақылдаспайды ғой, ол болады. Көп емес, мыңнан біреу болуы мүмкін. Бірақ основной звондаған кезде ананы алып қойдым, мына ресторанды алып қойдым дейді. Енді қалай енді ол? Сен ресторан мынандай екен деп отказ бере алмайсың ғой. Иә. Ұсыныстарыңыз бар ғой мейрамхана таңдаған кезде. Мейрамхана таңдаған кезде сіздің де ұсыныстарыңыз бар ма? Жалпы айтар кеңесіңіз. Yeah, бұл да бір маңызды рөл атқарады ма? Иә, иә, маңызды рөл атқарады. Мен кейбір тойларым бар, өзім ішім біліп отыр. Мейрамханалар мен ауыстырып жібердім. Ол себебі мен 2-3 ай бұрын, 3-4 ай бұрын соқ айтты да, осындай мейрамхана ренжіме дедім мен. Ол мейрамхананың әдемі шығар, сұлу шығар, бірақ енді мына акустика деген жағы бар ғой. Ыңғайсыз, иә, ол жерге кімді алып келсең де сенің жаңағы тойыңның дәрежесі жоғары болмайды да. Мейрамхана соншама жаңғырығынан да салмақ асабаға түседі. Иә, салмақ асаға түседі және жасаған жұмысыңды көре алмай кетесің да. Мен сөйтіп 3-4 ресторан мейрамхананы ауыстырған жайым бар. Жақсы. Өсер мырза, алып қосарыңыз болса. Қызық экспериментпен бөлісейін деп жасалған нәрсе ол. Өзіміз қатыстық. Қазір тойды кім жасау керек? Тойды дәулетті адам жасау керек. Барың болса жасайсың ғой той, солай емес пе? Иә. Біз тойды қалай да қатардан қалмау үшін жасаймыз дейміз де, арзан жердің бәрін іздеп кетеміз. Білесіздер ма, құрғанда меню 3000, 5000, 8000 түрлі менюлер бар ғой. Соның ең төменгісін таңдаймыз. Сағат 10-дарда 5-6 тілектің тұсына келген кезде дастарханда тамақ қалмайды. Қызық үшін жасап көрің эксперимент, ол болған эксперимент. Тамақ қалмайды, дастарханда жейтінге, ішетінге ештеңе жоқ. Шулау қайдан басталады сол кезде? Ығы-жығы, абыр-дұбыр, кіру-шығу түрлі. А бірақ тойды қалай да жасап жатырмын деп жаңа қонақ шақырады тойдың иесі. Бірақ ол үшін жаңа айтқан көрпеңе қарай көсілу керек сияқты негізінде. Иә, действительно, мейрамхананың оның менюді рөл атқарады. Ана ортадағы аудиторияны ұстап тұруға. Дастарханда ештеңесі қалмаған және оны кешкі той бар еді деп манағы айтқан 6-шы тостан кейін таусылған ыдыстардың барлығын мейрамхананың қызметкерлері жинап алады. Бос столда соңғы екі тілекте отырған жаңа амалсыз отырған қонақтарды елестетіп көріңіз, көрсетпей жүрген шығарсыз. Түрлері шаршаған, мазасыз отыратын. Қызық үшін соны үңіліп каждый тойда қарап шығыңыздар. Ол да үлкен рөл атқарады. Әрине. Сосын заманына қарай жаңа бір пікір болды ғой, заманына қарай той өткіземіз дейтін. Заманына қарай емес, ешқандай қателеспеу керек. Бізге жаһандану келе жатыр ғой. Жаһандану мәдениетіне, технологиялық жетістігіне алып келе жатыр. Біз әлем осылай қылып жатыр екен деп жалаңыштануға тиісті емеспіз ғой. Заманына қарай емес, қажетін алу керек те, қажет емесімен күресіп тойға қалайда кіргізбеуге соған әрекет жасау керек. Ең бірінші соған қарсылық білдіріп күш білдіретін топ бізбіз. Айту керек, жылай беру керек, сұрай беру керек, былай қыл, былай қыл, былай емес, былай емес. Он тойға келген жастар бізді әңгімеміз көтере алмағанмен ересектер ұғынса,
orta buğun келесі буын жайлап-жайлап қалыптаса бастайды. 200 адамның ішінде бір екеуінің санасына құрттай сілкініс тудырсақ, бізге үлкен сол нәтиже. Сонда жауап керісіп, тек қана күнде бүгін алған ақшамызға мәз болмай. Әрине. Сол жерде айтып кеткен әңгімеміздің жауап керісінің ауыртпашылығын біз өзіміз көтеріп баратқан сезінуіміз керек. Сіз қандай той дегеннің не сөйлесі шықты? Тойдың бәрін жүргізесіз. Бәрін жүргізесіз. Бірақ мен өзіме жаныма жақын Yani kalap tıratın bu kız zatlı toylar ötkendi. Kız zatlı toyunda aytılatın əngmemen jasalatın şaralar öte kürdeli. Tərbiye təlim var. Tərbiye təlim nege baylanısı köp nersi jasalı qajit. Yani sonu jasau üçün de so kız zatlı toyunda ұмтылатын рас енді ол. Себебі kız zatlı toyunda үлкен тәрбиелік мән мағына көп нәрсе жасалады. Демек сізге осы дүр той түрінде тапсырыс көбіне келеді, иә? Өте көп. Себебі ол кезде Ата-аналарының сұраныстары өте көп. Қызын ұзатайын деп жатқан ата-аналардың сұранысы. Ата-анасының таңдауымен келгеннен кейін менің тапсырыс берушілерім де солай. Кеше енді соңғы оқиға әкесімен бірге үйленейін деп жатқан азамат келіп отырды. Қатты жылы қабылдады. Әкесі барлық таңдауға келіп отыр. Және ол айтады: "Әке, сен қалай қалайсың? Дәл солай болады, тойысып отқан сен ғой. Мен жастарымның көңілін көтеру үшін Кеш клубта басқа қонақтықта жетеді маған. Сенің жаның қалай қалайды, әке, сен қонақтар сенікі, ағайын сенікі, осы кезге дейін жинаған тумалас бәрі сенікі. Сен қалай қалайсың, маған соған ризамын деп сол жерде әкесінің батасын алып отырды. Вот дәл солай болу керек. Тойда асаба таңдаудың кезінде де басқада да жалпы тойдың тақырыбына келді. Жақсы, енді қымбат мырзалар, бізге берілген уақыт тығыздау. 90 ауыз сөздің толықтай түйіні, тақырыпты қорытындылай келе Енді әр елдің салты басқа, әр елдің өзіне сай тойлары бар, той мәдениеті де басқаша. Арзан күлкі, асты төк дастархан, дарақы ойындар, бір тойға келіспейтін әдеттерден қалай арыламыз? Қорытындылайықшы, Нұрлан Мырза. Өзіңнің пікіріне толық қосыламыз. Енді қалған бесеуімізге ұзатудан басқа тойлар хабарласа берсін. Иә, мерекеде әзіл сөз күлмекке айтып жатқан жайымыз бар. Жалпы Бір қысқа нұсқа өзімнің ойым мына тойдың айналасы, той саласы, той жөнінде, тойдың барысы туралы жалпы бір орта қалыптасу керек сияқты. Бір ұйым дейді ғой. Кезінде мына көркемдік орта деп айтылады. Сондай сияқты орта қалыптасып, соны заңдастырса, сол заңдастырған жүйеден ауытқымай той иелері той өткізсе, ол той сөзі жақсы деңгейде өтеді деген толық сенім бар. Мысалы, ол жүйеге кешікпеген қонаққа кішкене ескерту беру, кешігіп бастаған той иелерін аздап кішкене ұшырап төлету деген сияқты мәселелер алса. Сосын жаңа тағы да бір әңгіменің басы шығып кетті мына тойдың соңына қарай екінші тойға дайындалатын мейрамханалар бар ғой енді атын атамай ақ қой осы барлық мейрамханалар сол екінші келіп тұрады да бізге келеді де кешкі тойымыз бар еді тезірек бітіресің ба дейді да мысалы. Мен айтамын ол тойды көптен күтті соған алланың қалауымен жетті. Неге мен біреудің тойын шырқын бұзып ерте бітіруім керек екен сіз үшін екінші той алдыңыз ба ол сіз үшін алдыңыз ал маған мына тойдың иесі сол маған маңыздырақ себебі сол тойды мен жақсы деңгейде өткізуім керек және соған жеткізуім керек сол мәселеде мына мейрамхана әкімшілігі кішкене жұмыстанса екен деген ұсыныс оның барлығы маған айтып келгенде той төңірегіндегі қалыптасатын ортаға енгізу керек сыйғызу керек сондай заң орнату керек деп өз басым ойлаймын солай болса екен рахмет енді нұрланның бір сөзін бір жалғап кетіп жаңағы қорытындылап жіберейін да жаңағы бір мейрамханалар кешке тойлады деп жатырмыз жақында өз басымда болды сондай анау үлкен еңбек сіңген кісі енді маңғыстауға ұстаз болған жолдасы да ұстаз болған қонақтарды 11-ге шақырған 12-де бастаймыз деген жаңағы біздің баяғы жүріспен 1-де басталды 5-те бітіру керек екен бірақ мейрамхана ескерткен оларға біз кешке тойымыз бар деп бұлар сол үшін 11-ге шақырғанды сонымен жаңағы тілектер аяқталмай 5-ке шейін абыр дабыр ана жерде той біртүрлі аяқсыз болып қалды да өзім қатысқанмын сол тойға енді ана кісі үлкен жасқа шығып жатқаннан кейін жаңағы адамдар немқұрайлы емес ана тарихын өмірбай негізі айтылатын жері болып тұрды соны айтамын деп жүрген кезде жаңағы уақыттан ұтылып қалды да соны енді кішкене мына той жасайтын адамдарды кешке мейрамхана тойымыз бар десе ойлану керек та онда басқа жерге саяқ деп да артынан тағы да уақыттар керек енді тойдың жаңағы қойған сұрағыңыздың жауабы ретінде әр жердің енді әр облыстың деп айтайын ба менталитетіне лайықты қылып жасау керек тойды
түсіп бе? Біз Маңғыстаудың менталитеті бар ма? Бізден менталитеті басқа жақтың бір асабаларын алып жүргізеді. Содан кейін барып екі ортада не қалыптасады? Осындай түсінбейтін нәрселер қалыптасады. Қазір өзімізді сонау бір шығыс Қазақстанға бір тойға апарып барсақ, біз менталитетін түсінеміз бе? Олардың тіл сөз саптауларына келе ме біздің ойымыз? Иә. Көрдіңіз бе? Біздің адамдардың бір кейбір жерде шикілігін осыдан көресің. Ауылда да жетеді ғой міне. Кез келген асаба әр нәрсені алып кететін де. Бұл әңгіме шыны керек. Сондықтан әзірбердің өзінің менталитетіне лайықты соны түсінетін асабалар шақыру керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Өсер мырза, тілекке дайындап келдіңіз дейсіз ғой. Қысқаша қорытындылайық бүгінгі тақырып, содан кейін өзге де әріптестеріңізге сөз кезегін ұсынамыз. Кеңес тағы бір. Қорытындылағанды айта береміз енді. Біздің мақсат айта береміз, мүмкін бір нәтиже шығарады шығар. Тойға келетін халық өзі ұялу керек. Той жасайтын тойдың иесі нақтырақ ойлану керек, бюджетіне қарай. Той жасаудың алды осы екен деп тек арақылық деп былай жасаймын деп қонақтың бәрін 500 шақырып алды. Қонақ шақырғаннан кейін оны күту бар, сыйлау, құрметтеу, көңіл бөлу, сый сияпат көрсету. Осы нәрсеге ол көтере ала ма? Жақсылап ойланған жақсы. Қонақтың түрін шектеу керек, тойдың түрін. Отбасылық мерекелерді шағындап, отбасында ғана өткізу, шағын адаммен 100-ге дейін өткізу тәртібі ену керек. Тойдың иесі мен тойға келетін халық ұялу керек болды, басқа ештеңе. Ал егер дәл солай болып, ортасынан қойып тұрып, асаба басқа бағытқа бұрып атса, онда сөз басқаша болады. Жақсы. Сосын жаңағы айтқан пікірге толық кесілеміз. Келсеміз, сырттан басқа облыстан, басқа менталитеттен келген жігіттердің жүріс тұрысын қайталаймын деп жігіттердің шатайырып кетіп жатыр. Олар Маңғыстауда қалады ғой. Сол жаңағы інілерімізге айтып отқаннан кейін, сондықтан біз осы қалпымызды ұстап тұрып, жаңағы бар еді ғой, басқа өңірдің беташар дәстүр, беташу салтын, беташу тәртібін бізге енгіземіз деп әртүрлі әңгімелер қозғалып, өз қалпымызда қалдық қой. Дәл сол сияқты тойымыздың қаймағын бұзбау керек, өткізу тәртібін. Соған жігіттер тұру керек. Жақсы. Мына мен қосып кетейін, сырттан асаба келмесін деп айтпаймыз. Бәріміз әртіспіз ғой. Бірақ сырттан шақырдың ғой енді. Ауылдың бір баласын қосу керек қасына. Түсіндіңіз бе? Жөн жоралғымыз келетін, иә. Иә, сол кезде ананың егер біздің менталитеттен ауытып баратса, қасында ауылдың баласы көмектесті. Мен басымда көп болды ондай. Әлде болып жатыр да. Қаншама танымал асабалар келіп жатыр, мен қасында бірге жүргіздім. Сонда әдемі той шығады. Сонда ескерсіз екен деп айтқан. Жақсы, рахмет. Жақсы, қорытындылайық. Рамазан. Қысқаша нұсқа, қысқа нұсқа. Қосылам. Қысқа. Қосыламыз ағаларымызға. Аға буынға қосыламыз, иә. Үш ағамыз да енді керемет. Қостар қосыламыз, иә. Жақсы. Қорытындылап берді ғой. Ал Нұржан, сіз не айтасыз? Бәлкім сіздің де алып қосарыңыз бар шығар. Қорытындылаймыз, қорытындылаймыз. Тоқсан ауыз сөзін тоқтай түйіні. Қорытында. Енді қорытындай келе айтайын енді. Тойдың иесі қонақтарын мынау карантиннен кейін жалпы адам азайды ғой, бұрынғыдай емес. Құдасының құдасының көршісі жүрмейді да. Сол сияқты жалпы жайлап-жайлап жобаға керек қан сияқты. Баяғыда 500 адам көп той жоқ. Оны біреуге шектеу қоя алмаймыз. Қазақтың тойы бітпесін дейміз енді. Жақсы. Жайлап-жайлап көш түзеледі ғой. Ал Жомарт. Иә, сол қазақтың тойы бітпесін. Қазақтың қуанышында, иә. Қосыламыз ағаларымызға. Иә, артық кемі жоқ. Жалпы бір нәрсе айта кететін жайт, біздің басқа өңірлер сияқты емес, шүкір ғой біздің Маңғыстаудың тамадаларында, асабалардың ішінде бір қатты артық шектеніп кетіп жатқан тамадалар жоқ. Себебі біздің менталитет сол. Бізде кішкентай облыспыз ғой өзіміз. Ағаларымыз татын, біздің әкемізді бәрі таниды деген сияқты. Сол ұят деген нәрсе бар бізде. Сосын ананың бәленшенің баласы деген нәрсе бар. Сақтанып тұрамыз соның бәрінен. Сондықтан біздің Маңғыстауда енді ондай қатты шектен шығып кетіп жатқан адамдар, асабалар жоқ деп ойлаймын өзім. Дұрыс айтасыз. Қосыламыз. Жақсы. Қосылың, мына үлгі қалдырып кетейік, мына тойда қосыламыз ба деп сұраймыз ғой. Сондықтан қосылыңдар. Жоқ, мен айтайын деп едім. Қорыққан келді ғой, айтсын Рамазан. Әкеттік деген Рамаш емес. Үлкен рахмет. Уақыт білдіріп, уақыт бөліп, бүгінгі студиямыздың төрінен табылып, осы бір той тақырыбында жақсы бір әңгіме болды деген ойдамыз. Қымбатты көрермендер, кеш жарықтың дәстүрі бойынша келген меймандарымызбен тамаша бір ойын өрнегін ұйымдастырамыз. Амира, біз бүгін не істейміз?
Ya asabalar bizde toyda oynatsa, bugün biz asabalardın özün sıngalamız. Ya bizden kolumuzda ләңгі бар. Енді ләңгі теппеген қазақ баласы жоқ шығар. Қазір енді осы асабаларды ләңгі теуіп жарыстырып көреміз. Енді ләңгі тебу денсаулыққа пайдалы әрі қызықты ойынның түрі. Ендеше құрметті мырзалар, дайынбыз ба? Бастайтын Рамазан екі мүмкіндік береміз. Біріншісінде егер бірден түсіп кетсе, қайтадан екінші рет мүмкіндік береміз. Ал біз тамашалайық. Санап отырайық. Бір, екі. Та бір мүмкіндік беріп көрек. Екіден егер аспасаңыз, онда кезекті бересіз. Бір, екі, үш, төрт. Төрт, жақсы. Төрт, бай. Төрт, үш. Ал Нұрлан мырза, Мұратбектің ләңгісі, Нұрланның ләңгісі. Екі жақтан бір-бірден шығады. Ауылда талай ләңгі ойнатып көрді. Кеттік, бір, екі, үш, төрт. 5, 6, 7, 8, 9, бәрекелді. Керемет, керемет. Табыр көруге мүмкіндік бар. Егер 9-дан ассаңыз әрғарай жалғай берес. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, бәрекелді. 10, 11, 12, 13, бәрекелді. 22 ма, неше жаңа? 13. Бәреке, ләңгі сіздің қолыңызға келіп түсті екен. Өсер мырза, сіз көріңіз енді кезекте. Балалық шақты еске түсіріп. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Өсер мырза, екінші мүмкіндік берейік. 12-ден бәлкім асарсыз, е? Бәрекелді. Енді, е, икемділік. Тепе-теңдік ұстауға өз мақсатына жетуге бауылы. Құрмай ақ қойды. Жақсы. Солай мен қоя салу керек. Қойды басында бір әңгіні қоямыз. Бір, екі. Көрініп тұр. 31 жыл. Жақсы. Үштің өзі күш. Ал, дегенмен де жомарт. Бір, екі, үш, төрт. Әзірге төрт. Екінші мүмкіндік бар, екінші мүмкіндік бар. Екінші мүмкіндікті мүлт жібермей. Ал кеттік, бір, екі. Жақсы, екіден асалмадық. Әлі енді тамаша, бұл ләңгі тебу ойынын қорытындылап көрерміз енді, Нұржан мырза. Сіздің қолыңыздан бәлкім асырарсыз, еп. Бәрекелді, бір, екі. Үш, ой, ой. Жақсы. Екінші мүмкіндік. Тақтағанбыз тойды өлдіріп болды. Жақсы. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі. Бәрекелді. Екі. Тамаша. Балалық шаққа саяхат жасап, кеш жарықтың бүгінгі меймандарымен тамаша бір ойын өрнегін ұйымдастырдық. Ойын ұнады ма, құрметті мырзалар? Сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Тек қана қазақтың тойының төрінде қазақылықтың салтын сақтап, дәстүрін игі жалғап жүре беріңіздер. Табыстарыңыз берекелі болғай. Шығармашылық табыс тілейміз. Яқымбатты телекөрермен, осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгінгі хабар сіздерге титтейде бір пайдасын тегізген болса, бұл біздің мақсаттың орындалғаны. Иә, бүгінгі бағдарлама барысында айтылған кеңестер кәдеңізге жарайды деген ойдамыз. Келесі эфирде жүздескенше, аман, сау болыңыздар.